Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі дәрісіміз нөмір 4-ші. Дәрісіміздің тақырыбы мемлекет пен құқықтың пайда болуы. Енді алдыңғы бірінші тақырыпта, бірінші дәрісте біз сіздерге айтқан болатынбыз. Жалпы мемлекет пен құқықтың айырмашылығы. Бұл жерде мемлекеттің өзі өз атқаратын функциясы болады. Мемлекеттің дегеніміз не, жалпы соған шолу жасағанбыз. Ал құқық дегеніміз не, құқықтың қандай атқаратын өз функциясы бар. Соның бәрін бірінші тақырыпта қарастырған болатынбыз. Әрі қарай біз бұл жерде қарастыратын тақырып мәселе мемлекеттің дамуы және құқық деген мәселені қарастыратын боламыз. Мемлекеттің дамуы. Мемлекет қоғамдық еңбек бөлінісінің жеке меншіктің пайда болуы нәтижесінде алғашқы қоғамдық құрылыс тапқа бөліну туындысы. Мемлекет жария үкіметінің пайда болуы мен іс-әрекетінің нәтижесі ретінде қалыптасатын қоғам өмірін ұйымдастырудың нысаны. Мемлекеттің пайда болуының дамуының түрлеріне тоқталатын болсақ, бірінші шығыс елдерінде. Бұл жерде шығыс елдер дегеніміз, яғни Иран, Индия, Араб, тағы басқа шығыс типтегі елдерді жатқызуға болады. Бұл жерде мемлекеттің қалыптасуы негізінде қоғамдық меншікті қорғаумен байланысты болып табылады. Себебі алғашқы қоғам ыдырау кезінде бұл елдерде күрделі құрылыстар болды. Мысалы, ірі су каналдарын жасау, суармалы ирригациялық жүйелерді құру, құрғақшылықты пен күресу, сол меншікті иелері шенеуніктер, ру тайпа басшылары, хандар, императорлар мен корольдер болды. Бұл жерде кейін шығыстағы мемлекеттің қалыптасу себептері: ірі ирригациялық жүйелерді жасау, оның іске асу үшін құралдарды, жұмысшыларды жүйелі түрде топтастыру, барлық жұмыстарды бір орталықтан басқару. Мемлекеттің басқару аппаратын бұрынғы ру тайпаны басқарған аппараттан өсіп қалыптасты. Жаңа аппарат қалған бұқарадан алыстай түсіп, әділетсіздікті, қанаушылықты күшейтті. Енді бұл жерде шығыс мемлекеттердің қалыптасу себептері дегенімізде, бұл жерде ірі ирригациялық жүйелер жасау деген кезде, бұл жерде яғни ірі суармалы жүйелерді құру болып табылған бұл жердегі. Екінші, оны бір жүйеден басқарған, яғни барлық жұмыстар бір орталықтан басшылар арқылы таралған болатын. Кейін бірақ бұл жүйенің тиімсіздігі, жаңа аппарат қалың бұқарадан алыстай түсті. Әділетсіздік, қанаушылықты күшейді. Себебі авторитарлық жүйенің дамуына байланысты халықта қанап, әділетсіздік сияқты мәселелер пайда болған болатын. Келесі бұл жерде қарастыратын мәселе Еуропа елдеріндегі мемлекеттік меншіктің пайда болуы немесе мемлекеттің пайда болуы. Еуропа елдерінде мемлекет пен меншіктің шапшаң күрделі дамуы қоғамның тапқа бөліну арқылы қалыптасты. Афина мен Римде алғашқы қоғамның ыдырауы кезінде экономикалық күшті топтар мемлекеттік биліктің өз қолдарына алып, өз мүдде мақсаттарын орындайтын мемлекеттік аппарат орнатты. Бұл мемлекеттер көбінесе демократиялық жүйедегі саяси бірлестік болып қалыптасты. Германияда мемлекеттің қалыптасуы басқаша болды. Қалың бұқара байларға тәуелді болды. Феодалдық қатынастар дами бастады. Осы типті мемлекеттер Еуропаның бірнеше елдерінде, Ресейде, Ирландияда және тағы басқа қалыптасты. Енді бұл Еуропа елдеріндегі мемлекеттің пайда болуы бұл шапшаң тез арада дамып кетті. Бұл жерде қоғамдық топқа бөлінуге байланысты мемлекеттер пайда бола бастады. Бұл жерде саяси бұл мемлекеттерде көбінесе демократиялық жүйедегі саяси бірлестіктер болып қалыптасты. Бұл жерде Германияда мысалы айта алатын болсақ, Германияда бұл жерде қалың байлар, көп байлардың барлығы қалың бұқара байларға бағынышты болып қалды. Осы типті мемлекет Еуропаның бірнеше елдерінде, Ресей, Ирландия тағы басқада қалыптасқан болатын. Келесі қарастыратын мәселеміз бұл жерде мемлекет пен құқықтың пайда болу туралы теорияларын қарастырамыз. Теологиялық теория дейді. Мемлекет пен құқық тек қана Құдайдан әмірмен қалыптасып дамып келеді деп түсіндіреді. Мемлекеттің тек билік Құдайдан бастау алады деп есептелінеді. Бұл теорияны ұстанушылар барлық билік Құдайдан деген қағиданы берік ұстанады. Екінші, патриархалдық
теория дейді, мемлекеттің пайда болуына байланысты. Бұл жерде мемлекеттің пайда болуын отбасымен байланыстырады. Күрделі ірі патриархалдық отбасы басшысы бірде бір мемлекеттің басшысына айналған. Отбасы басшысы әке, мемлекет басшысы монарх болды деп көрсеткен болатын. Шартты теория дейді. Бұл жерде мемлекет пен мемлекет шарт нәтижесі. Бұл шартты қабылдаушылар адамдар, яғни осы шарттың негізінде адамдар өз бостандықтарын, өз биліктерін мемлекетке тапсырады. Үшінші, күштеу теориясы. Бұл жерде мемлекеттің пайда болу негізі күштеу деген күштеу деп есептелінеді. Күштеу әрекеті бір халықты екінші халықпен жаулауына байқалады. Келесі теория психологиялық теория дейді. Бұл жерде мемлекет адамдардың біріккен психологиялық көзқарас, іс-әрекеті, мінезі, тәртібі бір келісіп ұжымдық бірде басқару деген тұжырымға негізделген болатын. Келесі маркстік теория дегеніміз мемлекет пен қоғам еңбек бөлінісін, отбасының, жеке меншіктің және бірден деген қарама-қайшылықтағы таптардың шығуынан пайда болды деп көрсеткен болатын. Табиғи теория. Бұл теория жақтаушылардың пайымдауынша мемлекетті құқықты ешкім бөліп тапқан жоқ. Олар адам өз сияқты табиғаттан бастау алып, әділеттікке негізделген абсолютті ұғымдар деп атап көрсеткен болатын. Енді тұжырымдайтын болсақ, қорытындылайтын болсақ, енді сіздерге бүгінгі дәрісімізде жалпы мемлекеттің пайда болуы туралы көптеген теориялар айтқан болатын. Бұл жерде теологиялық теория болды, патриархалдық теория, шартты теория, күштеу теориясы, психологиялық теория, маркстік теория, табиғи теория деген сияқты теориялар айтқан болатынбыз. Кейін бұл жерде айтып кететін мәселе Еуропа елдеріндегі жаңағы мемлекеттердің пайда болуы, шығыс елдеріндегі мемлекеттердің пайда болуын туралы сіздерге айтқан болатынбыз. Назарларыңызға көптен көп рахмет.